Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге шығармашылық емтихан жайлы барлық шындықты айтып беремін. Егер де видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі видео кішкене ерекше, мен отырып тұрып сөйлеймін, яғни бұрынғыдай тұрып сөйлемеймін. Сол себепті де бұл видеоны өзіңізге ыңғайлы форматта тыңдасаңыз болады, отырып немесе тыныш жерге барып деген секілді. Достар, мен 2017 жылы мектепті аяқтадым. Содан кейін ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырғанмын. Ал ұлттық бірыңғай тестілеуде мен 5 пәннен емтихан тапсырдым. Неліктен? Өйткені менің ата-анам журналист болуыма қарсы болды. Сол себепті де мен 5 пәннен емтихан тапсырдым. Егер де сіз нағыз журналист боламын десеңіз, онда 2 пәннен емтихан тапсырсаңыз болады. Оның бірі Қазақстан тарихы және оқу сауаттылығы. Себебі сіз конкурсқа қатысқан кезде, шығармашылық емтихан тапсырған кезде де сіздің тек қана 2 пәніңіз ғана ескеріледі, 2 пәннің балы ғана қосылады. Сол себепті де осы 2 пәнді тапсырсаңыз жеткілікті. Ал одан кейін, жалпы мен ұбт 5 пәннен тапсырдым, 102 балл жинадым. Ал одан кейін мен сол балл жинаған сертификатымды алып, өзім қалаған университетке бардым. Мен негізі Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне түскім келген. Сол себепті де сол жаққа барып, құжаттарымды өткіздім. Ол жақта сіздерге барлығын түсіндіріп береді, яғни қалай емтихан тапсыру керек, емтихан қай уақытта болады деген секілді. Сол кезде барлық нәрсені толық сұрап алыңыздар. Өйткені жыл сайын формат өзгеру мүмкін. Яғни, мысалға басқа жерде бірінші жазбаша емтихан, ал енді бір жерде ауызша емтихан деген секілді. Сондай кезектер ауысу мүмкін, немесе әртүрлі форматтар ауысу мүмкін. Сол себепті де сол жерден барлық нәрсені сұрап алыңыздар. Және де соған қарай дайындалуыңыз қажет. Мен мысалға Казгуға барған кезде бірінші бізде жазбаша емтихан болды, ал одан кейін барып бізде ауызша емтихан болған. Бірақ мен сіздерге бір қызық жайт айтайын. Мен жазбаша емтиханға кешігіп кірдім, өйткені мен өзімнің төлқұжатымды, удостоверениемді ұмытып кеткен болатын. Мен негізі ол құжаттың керек екенін білген жоқпын. Сол себепті де ұмытып кеттім. Бірақтан да менің анам дер кезінде ол құжатты маған жеткізіп берді. Сол арқылы мен кешігіп емтиханға кірген болатынмын. Сол үшін достар, сіздерге айтарым, мұқият болыңыздар, барлығын сұрап алыңыздар, қандай құжаттар керек, емтиханға қалай келу керек, барлығын сұрап алыңыздар, сіздерге барлығын айтып түсіндіріп береді сол жерде. Сол себепті де құжаттарыңызды ұмытпаңыздар, ең бастысы. Сөйтіп емтиханды тапсырдым, яғни мен алғашында эссе жаздым. Өздері сіздерге айтады, эссенің көлемі қандай болу керек, қанша сөзден тұру керек екенін, және де арнайы тақырыптар беріледі. Бізде мысалға тәуелсіздікке байланысты, отанға байланысты, туған жерге байланысты тақырыптар берілген еді. Соған қарай сол тақырыптардың ішінен өзіңіз қалаған тақырып таңдап, соған қарай эссе немесе мақала жазсаңыз болады. Достар, мен 2017 жылы емтихан тапсырған кезде бізде жаңа айтқандай оқу сауаттылығы мен Қазақстан тарихының балы есептелді. Және де шығармашылық емтихандардың балы қосылған болатын. Жалпы шығармашылық емтиханның балы ол біздің кезде сол кезде 39, яғни ең жоғары бал 40 бал болды. Мен бірақ жазбаша емтиханнан 39 бал жинадым, ал ауызша емтиханнан 38 бал алған болатынмын. Оның себебі менде шығармашылық емтиханға портфолио болған жоқ. Қазір мен сіздерге айтып берем портфолияның не екендігін. Сол себепті де мен 38 бал алып қалдым. Бірақтан да менде екінші емтиханға дайындығым өте керемет болған. Өйткені мен барлық сұрақтарға дайындалып, журналистиканың тарихын оқып, соған қатты дайындалған болатынмын. Және де сұрақтарға жауап бердім. Маған негізі бізде Казгуде екінші кезеңде билеттер берілді. Сен өзің қалаған бір билетті аласың, ол жерде 3 сұрақ болады. Сол 3 сұраққа жауап бересің, ал одан кейін барып саған бал қойылады, сосын сенің портфолионды қарайтын болды. Бірақ мен 3 сұраққа толығымен жауап бердім, дегенмен менде портфолио болған жоқ. Сол себепті де мен 38 бал алып қалдым. Портфолио дегеніміз, ол сенің осы уақытқа дейінгі жеткен жетістіктерінің бір көрсеткіші десем болады. Мысалға, портфолио ретінде кез келген файлды алсақ болады. Яғни сол файлға ең бірінші бетіне сіз өзіңіздің суретіңізді, екінші бетіне мінездемеңізді қоясыз, ал кейінгі беттеріне өзіңіз жеткен жетістіктерді, мысалға республикалық байқаулардағы жетістіктерді, және де өзіңіз мысалы осы уақытқа дейін мектеп кезінде мақалаларыңыз немесе өлеңдеріңіз, сондай эсселеріңіз газет бетіне, сайт бетіне жарық көрген болса, соларды қойсаңыз болады. Яғни оларды ақпаратқа шығарып алып, соларды
сол файлға салып қоясыз. Сол портфолио болып табылады. Егер де сізде портфолио болса, ол сізге үлкен плюс болады, яғни сіздің журналистика саласында еңбек етіп жүргеніңізді көрсетеді. Сол себепті де міндетті түрде портфолио апаруды ұмытпаңыздар. Ал одан кейін бізде мен ол емтиханды да тапсырдым. Сосын емтиханның нәтижелері шықты. Содан кейін конкурс басталды. Журналистикада бір айта кететін жайт, сіз басқа мамандықтар секілді 4 қаланы немесе 4 университетті таңдай алмайсыз. Тек қана бір университет және бір қаланы таңдайсыз. Мен Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін таңдадым. Бірақтан да менде мемлекеттік грантқа балл жетпей қалып, мен грантқа оқуға түсе алмадым. Мен өте қатты қиналдым ол кезде, яғни өзім қалаған университетке түсе алмағаннан кейін көңілім түсіп, мүмкін журналист бола алмаймын ба деген ойлар келген. Бірақтан да мен сол кезде жалпы маған бір досым айтты, осындай керемет университет бар деп, сол себепті мен сол университетке барып қайта құжаттарымды тапсырдым. Ол жерде мен Тұран университетіне барып тапсырдым. Яғни Тұран университетінде ректорский грант деген бар екен, яғни ректорлық грант. Ол жерде мен 4 жыл бесплатно, яғни тегін оқисың, бірақ стипендия алмайсың. Мен негізі ол нәрсеге бірден келістім, өйткені мен стипендия алмасам да ең бастысы грантта, журналистикада оқығым келді. Сол себепті де мен ол неге ұсынысқа тез келісіп оқуға түскен болатынмын. Сол себепті де достар, сіздер өздеріңіз егер шынымен журналист болам десеңіздер, онда кез келген жерден амалын табуға болады. Негізі көптеген университеттерде ректорлық грант деген бар. Егер де сіз мысалға өзіңіз қалаған университетке грантқа түсе алмай қалсаңыз, ол жерде яғни ақылы түрде оқуға түсіп, бірақ сабағыңызды дұрыстап, яғни барлық сабақты өте жоғары балға жабатын болсаңыз, онда сізге ректорлық грант беріледі. Сол себепті де достар, ең бастысы армандау керек. Сыйлық. Егер де сіздер шығармашылық емтихан тапсыратын болсаңыздар, сіздерге көмек керек болса, описаниедегі менің Instagram парақшама өтіп тіркелсеңіздер болады. Және директке егер көмек деп жазатын болсаңыз, мен сізге тегін консультация беремін. Кез келген сұрағыңызды қойып, жауап алсаңыз болады. Және де комментарийға да өзіңізді мазалап жүрген сұрақтарды қойыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Егер де видео ұнаса, достарыңызбен бөлісіңіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар.